Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен үйде ет жоқ болған жағдайда осындай гречкадан котлет жасауды үйренеміз. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеле кетіңіз. Егер сіз каналға әлі де тіркелмеген болсаңыз, тіркелуді басыңыз және де қоңырауша белгісін басып өтіңіз. Енді рецептті бөлсемін. Алдымен бізге картопымыз қажет. Картопты алдын ала ашып, жуып алдым. Енді таза суымызға бөлшектеп турап алдым. Енді осыны газымызға қойып пісіріп аламыз, қайнатып. Енді екінші жағынан гречкамызды аламыз. 2 пиала қостым. Бізде гречкамыз тез піседі. Мұны да жақсылап жуып алдым. 5-6 қайтара тазалап шайып алу керек. Енді таза суымызға құйып, үстінен тұз салып, газға қойдым. Картопымыз пісті. Осыны ыстық күйінде езіп аламыз, картоп езгішпен. Ал біз гречкамызды бір қайнатып, одан кейін бетін жауып, бұқтырып қоямыз. Бізде гречка тез піседі. Оның суы тартылғанша ыдыста ұстаймыз. Картопымызды осындай картоп езгішпен әбден езіп аламыз. Енді дайын болған гречкамызды картопымыздың үстінен саламыз. Гречкамыздың суы әбден тартылған. Және де сарымсақ қосамыз. 3 тіс қоссақ жеткілікті. Осыны үккіштің майда көзімен үккіштен өткізіп аламыз. Енді бір дана пиязымызды алып, үккіштің ірі көзімен өткізіп аламыз. Ұсақ етіп турап алсаңыздар да болады. Немесе блендермен де езіп өткізіп алсаңыздар болады. Менде блендер болмағандықтан осындай үккіштен өткізіп көрейін дедім бұл жолы. Үстінен бір жұмыртқамызды қосамыз. Және де дәміне қарай тұз қосасыздар. Менде шай қасығымыз кішкентай болғандықтан 1,5 шай қасық қостым. Және де жарты шай қасық қара бұрыш қосамыз. Қолымызбен әбден мұжып араластырып аламыз. Енді ыдысқа ұнды салып аламыз. Он бізге аунатып алу үшін қажет. Осындай етіп қолымызбен біріктіріп аламыз. Онға әбден аунатып алу керек. Алдын ала ыдысқа барлығын осындай етіп жасап тізіп шықсаңыздар болады. Сіздерге пісіруге ыңғайлы етіп. Мен алдын ала барлығын осындай етіп дайындап аламын. Формасын кез келген формаға келтіріп жасаңыздар. Сопақша етіп немесе дөңгелек етіп жасаңыздар. Бола береді. Бұл жерде бізде құрамдары барлығы да піскен. Сондықтан котлеттеріміз оңай піседі. Міне осындай тақтайшаға барлығында тізіп алдын ала дайындап қойдым. Енді табамызды алып, ішіне сұйық май құямыз, қатты қыздырып аламыз. Осындай етіп. Газымызды орташа отқа қоямыз. Тез қызартып пісіріп алу керек бізге. Өйткені құрамы толық піскен, картопымызды, гречкамызды, сондықтан қаттырақ отта пісіріп ала берсеңіздер болады. Қызып тұрған майымызға салып, екі жағын осындай етіп қызартып тұрып пісіріп аласыздар.
ет жоқ болған жағдайда осы гречкадан жасап көрсеңіздер, әрі диеталық тағам, әрі өте дәмді болып шығады. Егер сіздерге видео ұнап жатса, видеоға лайк басып өтіңіздер, және де каналыма тіркеле өтіңіздер, достар. Алда әлі жаңа рецепттер болады. Міне біздің котлеттеріміз дайын. Екі жағын осындай етіп, қып-қызыл етіп қызартып алып, қуырып алу қажет. Ыдысымызға салып, дастархандарыңызға ұсыныңыздар. Өте дәмді, өте жеңіл әрі жылдам жасалынады. Құрамы да өте арзан, қарапайым ғана, кез келген үйден табылады. Сіздерге ұнайтынына сенемін. Сіздер де жасап көріңіздер, кеңес беремін. Менің каналымнан кез келген тағамдардың түрін таба аласыздар. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Міндетті түрде осы рецепті жасап көріңіздер. Сізге ұнайды, және де балаларыңыз да, отбасыңыз да сүйіп жейтін болады.